Облыс активі елбасы жолдауын талқылады. Маңызды құжатта көрсетілген тапсырмаларға сай келешекте өндіріс ошақтарына жаңа технологиялар енгізілмекші. Бұл істі ілгерілетуге мемлекет көмектеседі. Аграрлық сектор мен шағын және орта бизнес субъектілеріне де қолдау күшті болады. Алда облыс аумағындағы 30 мың жеке үй шаруашылығы мен шағын фермерлерді кооперативтерге тарту міндеті тұр. Кәсіпкерліктің нарықтағы үлесі артса, жұмыспен қамту көрсеткіші де жоғарылайды. Елбасы өз жолдауында үкімет пен әкімдерге негізгі 5 басым бағытты айқындап берді. Ол өндіріс ошақтарындағы еңбек өнімділігін арттыру, шағын орта бизнеске жағдай жасау және әлеуметтің әлеуетін көтеру. Вторая комплексная задача, обозначенная главой государства. Елбасы тапсырғандай, біз дәстүрлі базалық салаларды дамытуға серпін беруіміз керек. Еңбек өнімділігін арттырып, өндіріс ошақтарын мейлінше автоматтандырылған құрылғылармен жабдықтау маңызды. Өз өнімдерін экспорттайтын кәсіпорындарға бір терезе қағидаты бойынша жан-жақты қолдау көрсетеді. Бүгінде Евразиялық экономикалық одақ келісімі шарт аясында отандық тауар өндірушілер өнімдерін сыртқы нарыққа еш кедергісіз шығара алады. Өңіріміз келешекте Ресей мен Қытай нарығына бағытталған азық-түлік пен тауарлардың үлесін арттырмақшы. Сырттан тапсырыстар тұрақты болса, бұл кәсіпорындарды өндіріс көлемін арттыруға ынталандырары сөзсіз. Былтыр өңір экономикасына тартылған шетелдік инвестиция 1.3 есеге өсіп, 8,3 миллиард теңгеге жеткен. Ең көп қаржыны қытайлықтар құйыпты. Жолдауда агроөнеркәсіптік салаға да ерекше көңіл аударылған. Я хочу обратить внимание на те задачи, которые поставил президент перед аграрием. Мені Нұрсұлтан Әбішұлының астық өнімдері бойынша біз Евразияда нан кәрзеңкесі болуымыз керек деген сөзі қуантты. Біз шикізат өндірісінен сапалы өңделген өнім шығаруға көшуіміз қажет. Тек сонда ғана халықаралық нарықтарда бәсекеге қабілетті бола аламыз. Ол үшін мемлекет бар жағдайды жасады. Біздің кәсіпорын былтыр мемлекеттен 1 миллиард теңге субсидия алды. Үкімет пен әкімдер кәсіпкерлерге тауарларын өткізу және тасымалдау бойынша көмек беруі керек. Сонда сапалы өнімнің құны арзан болады. Бүгінде Мамбетов ИК командиттік серіктестігі 700 басқа асыл тұқымды репродуктор құрыпты. Алдағы уақытта мемлекеттен қарыз алып, 600 басқа арнап сүт кешенін тұрғызбақшы. Командиттік серіктестіктің бас директоры Еркебұлан Мамбетов мал шаруашылығын дамыту үшін ғалымдар, фермерлермен тығыз жұмыс жасау қажет дейді. Бүгінгі күні міне бар жекеменшікте шаруашылықтар мал ұстаған, солармен тесіміш қарым-қатынас жасаса, сол пайдалы болады деп ойлаймын. Асыл тұқым малда келгесін, ол соның міне сапасын жоғалтып алмай, селекционный жұмыс көп неткенде сол продуктивность, сүт өнімі, сондай жұмыстарды жасаса, ученыйлармен бірге бізбен қояндай қол ұстасып, сонда жақсы нәтижеге жетеді деп ойлаймын. Өңірімізде машина жасау саласы да жақсы дамып келеді. Большое внимание предприятиями области уделяется. Бүгінде өңір кәсіпорындарында жаңа технологиялар мен стандарттарды енгізуге айрықша көңіл аударылуда. Сәйкесінше өңірімізде өндірілген тауардың да сапасы жақсы. Бүгінде бұрғылау қондырғыларымызды Ресейдің бірқатар компанияларына өткізіп жүрміз. Қазіргі таңда Түмен облысымен 8 арнайы машинаны құрастырып беру жөнінде келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Президент Нұрсұлтан Назарбаев сондай-ақ мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизмдерін пайдалануды одан әрі кеңейту керек деген болатын. Бүгінде бұл бағытта айтуға тұрарлық істер атқарылуда. Осыған дейін бизнесмендердің көмегімен шаһарымызда 929 балғын балабақшаға бару мүмкіндігіне ие болыпты. Іскер азамат Гарри Берницян қалада 4 балабақша тұрғызып бермекші. Титан Север построил одно типовое детский сад. Былтыр мемлекет қолдауымен 280 орынға шақталған балабақша ашып, 97 адамды тұрақты жұмысқа алдым. Келешекте барлық 300 орынға шақталған 3 балабақша тұрғызамын. Өйткені мемлекет кәсіпкерлерге жақсы жеңілдіктер ұсынған, әрі қаражатымды қайтаруға кепілдік берілген. Мен балалардың болашағы жарқын болса екен деп тілеймін. Ал оған жақсы тәрбие мен сапалы білімнің арқасында қол жеткізуге болады. Жиналыста елдегі тұрақтылық, білім саласындағы өзгерістер, ұлтаралық татулық туралы айтылды. Ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы білім беру бағдарламасындағы тың өзгерістерге, яғни сыни ойлау қабілетін және өз бетінше іздену дағдыларын дамытуға бағыттау, IT білімді, қаржылық сауаттылықты қалыптастыру және патриотизмді тәрбиелеуге баса мән береді. Сондай-ақ, елбасы қала мен ауыл мектептері арасындағы білім беру сапасын алшақтығын азайту қажеттігін алға тартты. Қазақстан жас көп ұлтты, болашағына сенімді және қарқынды дамып келе жатқан мемлекет. Біз тәуелсіз Қазақстанның 25 жылдық даму жолынан өттік. Алдағы 25 жылда бұдан да биік белестер күтіп тұр. Мемлекет құру жолында теңдессіз мол тәжірибе жинап, жаңа кезеңге қадам басып отырмыз.
алдымызда қандай қиындықтар кездессе де, оларды еңсере аламыз. Біздің басты күшіміз бірлікте. Берік Қасен, Михаил Казначеев, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.